Алихан смайылов оқу процесін цифрландыруды және жаңа форматтағы мектептер салуды жеделдетуді тапсырды премьер министр оқулықтарды электронды форматқа көшіру сондай ақ ауылдық жерлердегі оқушыларды планшеттермен қамдамас ету қажеттігін айтты үкімет үйінде өткен кеңес барысында Алихан смайлов жайлы мектеп ұлттық жобасын іске асыру жөнінде тапсырма берді үкімет басшысы ел президенті реформалар жөніндегі жоғары кеңестің отырысында жайлы мектеп ұлттық жобасының негізгі тәсілдерін мақұлдағанын оның шеңберінде 800 000 оқушыға арналған жаңа форматтағы мектептер салу жоспарланғанын еске салды ұлттық іске асыруға жедел кірісуіміз керек алайда бүгінде өңірлердегі жүз қырық үш мектептің жер учаскелерін анықтау бойынша сұрақтар шешілмеген бұл жұмысты барынша тездету қажет қазан айының соңына дейін құрылысы екі мың жиырма үшінші жылы және жыл соңына дейін екі мың жиырма төртінші жылға жоспарланған мектептер бойынша мәселені шешу керек деді әлихан смайылов ол оқу процесін цифрландыруды тездету қажеттігін атап өтті осыған байланысты оқулықтарды цифрлық форматқа ауыстырып балаларды ауыр сөмкелерден арылту қажет сондай ақ өңірлердің әкімдіктері оқушыларды планшеттермен қамтамасыз ету мәселесін шешуі қажет атап айтқанда қазақстан халқына қорымен бірлесіп оларды ауылдық мектептердің балалары үшін сатып алу мүмкіндігін пысықтау қажет деп толықтырды өз сөзін премьер министр сонымен қатар әлихан смайылов жауапты органдар мен байланыс операторларына еліміздің барлық мектептеріне сапалы жоғары жылдамдықты интернетпен қамтамасыз етуді тапсырды